телекөрмендер Орта Толсын студиясында қонақта тәуелсіздіктің төл құрдасы, кәсіпкер, сонымен қатар оқытушы İlyas Икрамов мырза келіп отыр. Амансыз ба, İlyas мырза, студиямызға қош келіпсіз. Саламатсыздар ма, қош көрдік. Бүгінгі таңда енді тәуелсіз елдің құрдасы атану сіз үшін үлкен жауапкершілікті де бір жағынан алып жүреді. Себебі тәуелсіздік жылдары туылған тәуелсіздікпен төл құрдас. Міне біздің егеменді еліміз 30 жылда осында жетістікке жетті деп әрбір жиында айтылады ғой. Осы кезде тәуелсіздіктің құрдастарының жеткен жетістіктерімен салыстырып жатады, иә? Жалпы өзіңіз осы жылдары туылғанды мақтан тұтатын шығарсыз. Иә, әрине. Мен осы Қазақстан Республикамыз тәуелсіздік алған жылдары дүниеге келгем. Өзім 1991 жылы дүниеге келдім және де мынау Шардара ауданы, Сафқа Шардара деген ауылда дүниеге келдім өзім. Сол жақта алғашқы мектеп табалдырығын аттап, сол жақта алғашқы әліппенің бетін ашып деген сияқты. Сондай өзіміз сол ауылды жерде мал бағып, малдың ағарғандарын ішіп деген сияқты. Сондай ауылдан шыққанбыз өзіміз. Мынау тәуелсіз еліміз қазіргі жетіп жатқан жетістіктері үлкен қуаныш біз үшін. Барлық адамдарға толықтай мүмкіндіктер бар. Білім алам десе де, сонымен қатар кәсіппен айналсам десе де, және де өзінің қазақ тілінде еркін сөйлеуіне толықтай мүмкіндігі бар. Егемен еліміз, яғни қазақтың егесімен дегендей. Сол сияқты мен әрдайым осы қазақ елінің тәуелсіздігінің таңның арайлап атуына әрдайым қуаныштымын. Енді шыны керек, мынау тәуелсіздіктің құрдастары бүгінгі таңда бірі өзіңіз сияқты кәсіппен айналысып жатса, я, ел экономикасына өзінің үлесін қосып жатса, енді бірі мұғалім атанып жатыр, тағы біреуі қалалық мәслихаттың депутаты атанған, яғни дәл осы тәуелсіздік жылдары туылған азаматтарымыздың жеткен жетістіктері туралы арнайы бағдарлама жасау барысында байқадым. Өте көп деген жетістікке жеткен екен. Соның бірі өзіңіз, міне өзімнің қарсы алдымда отырсыз. Қазіргі таңда кәсібіңізге тоқталып өтсек, қандай кәсіппен айналысып жатырсыз? Біздің тәуелсіз елде кәсіпкерлерге жасалып жатқан жағдай, қолдауларға көңіліңіз толады ма? Менде қазір өзім үш саланы бірге қатар алып жүрмін деп айтсам болады. Оның біріншісі жаңағы өзіңіз білетіндей Шымкент университетінде оқытушылық саласы. Екіншіден мынау білім беру, яғни Мұхтар Әуезов атындағы Оңтүстік Қазақстан университетінде екінші курс докторантында оқимын өзім. Оқу саласы. Үшінші осы жеке кәсіпкер, яғни Калифорниялық қызыл құрттарын өсіру арқылы тыңайтқыш жасау. Осындай кәсіп түрімен айналысып келе жатырмын. Мемлекеттің қолдауына келетін болса, осы алғаш кәсіптің ашылуының өзіне осы мемлекетіміздегі кәсіпкерлерді қолдау мақсатында ұйымдастырылып жатқан мынау Атамекен ұлттық кәсіпкерлер палатасының қолдауымен осы кәсіпті мен бастаған болатын. Ең алғашқы жобаны мен жүзеге асыратын кезде көп ойландым. Бұл кәсіптің қандай пайдасы бар? Пайдасын өзім жақсы зерттесем де, әлі бел шешіп кіріспеген болатын. Сол ойланып жүрген кезімде, мынау 2019 жылдары, қазіргі мынау жастар орталығында жұмыс жасап жатқан Бижан деген досым, осы Атамекен кәсіпкерлер палатасында осындай кәсіпкерлерді қолдау мақсатында ұйымдастырылып жатқан жобаға қатысып көрсей деген ұсыныс айтты. Яғни 505 мың теңгелік гранттық жобаны егер сәтті қорғап жатсаң, ұтып алуға болады екен деген сияқты сондай ұсыныс айтқан болатын. Бағытын берді ғой енді сізге. Бағытын берді. Сол бағыт бойынша мен сол жобаға қатыстым. Бір айлық курстан өттім. Сол курстан осы кәсіп түрін сәтті қорғап шықтым. Сонымен қатар осы 505 мың теңгелік гранттық жеңіп алдым. Және де осы ақшаны осы кәсіпке, яғни тиімді, ұтымды пайдалану мақсатында осы есіктің алдына үйде жылыжай ұйымдастырдым, жылыжай салдым. Яғни бұл Калифорниялық қызыл құрттары тірі жәндік. Тірі жәндікке мынау қыстың күндері суық болуы мүмкін, жаздың күндері ыстық болуы мүмкін. Сондай қалыпты температураны қалыптастыру үшін осы жобада жеңіп алған ақшаға
жылжай үйдің алдына соқтырып, салдырып, қыстың күні қазіргі таңда 3 жыл уақыт өтсе де, сол жылжай есіктің алдында тұр. Ол қыстың күндері құрттарды сол жылжайға кіргіземін. Ал жаз, күз, көктем айларында ол теплицаның іші бос тұрмайды. Яғни, бұл Калифорниялық құрттардан шығатын тыңайтқышты мен теплицаның жылжайдың топырағына араластыра отырып, өзіміздің үйде тұрмыстық қажеттіліктерді, яғни картошка болсын, сәбіз, помидор, жаңағыдай огурцы деп айтамыз, оның барлығын өзіміздің балашалар жейді ғой, үйден есіктің алдынан жұлып теріп жегенге жетпейді. Есік алдында өсіп тұрса, содан барып жегісі келген уақытта жеп тұрса, одан артық үлкен ешқандай қуаныш жоқ шығар кішкентай балдар үшін. Енді қазіргі таңда бұл кәсібіңіз енді біраз жыл болды ғой, иә? Дөңгеленіп жүргеніне 3 жылдың жүзі болып қалды, иә? Осы 3 жылдан бері тоқтаған кезіңіз болған жоқ, сұраныс артып жатыр, тапсырыс бар. Бұл енді басында шын керек кәсіп деген кезінде ешкімнің ойына келе бермейтін идеяның бірі. Өзіңіз енді биология саласында білім алғандықтан енді сіз нақты зерттеп, осыған дейін жаңа ойланып, табыса келетін біліп, іске асырған кәсібіңіз болды ғой. Баға табысына келіп тоқтататын болсақ, мына 3 жылдың ішінде табыс өсіп жатыр ма? Тапсырыс берушілердің саны артып жатыр ма? Бұл дегеніміз бір жағынан бізде қалада енді ол тыңайтқыштарды не үшін алады, иә? Ол өнім егінмен айналысатын азаматтарға керек, яғни шаруа егінмен айналысатын шаруалардың саны да артқан, артпағандығын мен де былай салыстырып көре аламыз да. Иә, дұрыс айтасыз. Мен өзім осы өзімнің мамандығым биология, экология мамандығы. Сол мамандықты өте жақсы көремін. Ол үшін мен 10 жылдан аса білім алдым. Мынау Қазақ Түрік Университетінде 4 жыл білім алдым осы биология мамандығы бойынша. Және де сонымен қатар Шымкент Университетінде заң саласы бойынша білім алдым. Және магистратураны Ақтөбе қаласында оқыдым. Құдайберген Жұбанов атындағы Ақтөбе өңірлік университетінде 2 жыл магистратураны экология бойынша диссертациялық жоба қорғаған болатынмын. Осы диссертациялық жобаны қорғау барысында осы Калифорниялық қызыл құрттарын өсіру және де оның одан шығатын тыңайтқыштарды зерттеу осы диссертациялық жобаның бір бөлігі болып саналды да. Сол кезде мен осы жобаны қорғап, сонымен кітап жүзінде жазумен сол бір немесе бір сөреде қалып кетпес үшін осыны неге бизнеске айналдырмасқа, неге кәсіп түріне айналдырмасқа. Осы ғылымды, біз ғылымды зерттейміз да, зерттеп болғаннан кейін ол бір жайға қалады. Зерттелген нәтижесін жазып жібереміз болды дейсіз ғой. Жазып жібереміз болды, сонымен қалады да ол. Оны ертесінде біреу барып оқыса, көп адамдар оқып жатқан шығар, бірақ қалып кетіп жатады. Неге біз осы зерттеген, яғни еңбегімізді кәсіппен ұштастырмасқа деген ой келді. Және де мен осы ойды толықтай зерттеу үшін интернеттен қарадым. Және де мынау өзім іздендім. Бұл қалай пайда келтіреді? Қаншалықты пайдасы бар және қаншалықты шығыны бар? Бұл менің қаншалықты уақытымды алады деген сияқты. Осының бәрін толыққанды зерттей бастадым. Және де өзім осы магистратура болсын, бакалавр болсын оқып шыққаннан кейін бұл саланы бір шетке сырып қоюға болмайды. Бұны да қатар алып жүру керек. Себебі 7-8 жыл білім алғаннан кейін ол да аз уақыт емес. Бір адамның белгілі бір уақыты. Сондықтан осы кәсіпті де, білімді де жаңағыдай университет саласында бірге алып жүру кәсібін іздей бастадым. Соны жаңағыдай тапсам екен деген ой болды. Мына Аллах Тағаладан сұраймын және де айтады ғой, Аллах Тағаладан не қаласаң, сұра және де соған қарай талпынсаң, соған жетесің. Соған жетесің. Сол сияқты барлығын бірге алып жүруді ойлап жүрдім және де бұл жаңағы менің айтып отырған кәсібім көп уақыт алмайды. Көп уақыт алмайды. Бұл жерде сіздің уақытыңыз тек қана құрттарды санау кезінде кетуі мүмкін. Және де 5-10 минут құрттарға су құясыз. Су құю бұл құрттарға ылғалдылық өте қажет. Сондықтан 70-80% дейін ылғалды болса, құрттар қолайлы өмір сүреді. Сол үшін
5-10 минут уақыт кетуі мүмкін, және де құрттарды теріп беру үшін бір 5-10 минут уақыт кетуі мүмкін. Қалған уақыттың барлығын өзіңізге тиімді кітап оқыңыз, басқа да шаруаларыңызбен айналысыңыз, өзіңіздің жұмысыңызды жасап жүре бересіз. Бұл қосымша. Калифорниялық құрттарды енді сіз өсіресіз ғой, иә? Үй жағдайында өсіресіз. Құрттарды шаруалар келіп сатып алады, деген солай ма? Алдын ала тапсырыс бере ме, әлде сіз дайын болғаннан кейін жаңағы хабарлайсыз ба? Қалай сату бөлімі деп айтамыз ғой, қалай сіздер жасалған? Енді сіз үй жағдайында жасағаннан кейін сіз жөнінде қайдан кім арқылы біліп жатады? Әлде өзіңіздің бұрыннан келе жатқан тұтынушыларыңыз бар ма? Сату жағы қалай ұйымдастырылған? Сату жағына мен алғаш бұл кәсіпті ашқан кезде мынау интернет желілері арқылы жарнамаладым. Facebook, WhatsApp, Instagram, OLX деген сияқты. Ол кезде мынау балық аулайтын кісілер алатын еді менен көбінесе, яғни балыққа баратын адамдарға мынау қармақтың басына осы шлаушынды іледі. Сол кезде балық түседі. Балық аулайтындар алатын еді. Ол кезде мынау 100% мен есептейтін болсақ, бір 30% сол жарнамадан жаңағыдай біліп таныған болатын. Кейіннен өздеріңізге рахмет, сіздер сияқты мынау журналистика саласы болсын, телевидение саласы болсын, осы кәсіптің халық арасында кең таралуына өз септігін тигізіп, қазіргі кезде бұны мынау егін шаруашылығымен айналысатындар, яғни тыңайтқышты жерге сепсе жақсы мол өнім алады. Және де мынау бөлме гүлдерімен, яғни қыз келіншектер бар ғой қаламызда, өзінің үйінде гүлдер өсіреді, солар алып жатыр қазір. Және де осы құрттарды пайдалану арқылы бұл құрттардың экологияға да өз пайдасын тигізеді, экологияға. Мысалға, бұл құрттар тек қана органикалық қалдықтармен қоректенетін болса, жапырақтар, мынау күз айларында жапырақтар талдардан түседі. Ол талдардан түскен жапырақтарды, оны апарып қоқысқа тастайды. Ол көп мөлшерде жиналатын болса, жаңбыр жауады, астыңғы бөлігінен улы газ тарап, ауаны ластауы мүмкін. Немесе оны барып өртеп жатады кейбір тұрғындар. Оны өртеген кезде мына көршіге және де сол көшеде тұратын тұрғындарға ауасын ластайды. Кешкі серуенге шыққанда таза ауамен емес, жаңағыда ыстың иісімен тыныстап, сондай жағымсыз әсер келтіруі мүмкін. Осындай нәрселерді болдырмас үшін біз оны апарып құрттарға береміз. Құрттар бізге тыңайтқыш береді. Тыңайтқышты сатсаңыз ақша болады, ауаңыз да ластанбайды, және де экологиямызға өз пайдасын тигізеді. Өте жақсы. Барлығы бір-бірімен байланыстағы кәсіптің түрі болып отыр ғой енді бұл тұста. Мынау егеменді елмен қатар тәуелсіздіктің құрдастары бірге дамып келе жатыр ғой. Бүгінде сіздер 30 жасқа толып отырсыздар. Ілияс мырза, мынау 30 жастасыз. Мен осыған дейін тәуелсіздіктің мынау төл құрдастарымен, азаттықтың құрдастары деп айтамыз ғой, тілдескен кезінде басым бөлігі әлі отбасын құрмаған болып шықты. Қазіргідегі жаңағы негізгі мақсатымыздың осы үйленіп, көп балалы әке атану деп те айтып жатыр. Өзіңізге осы сұрақты қойсам. 30 жасқа келгенде енді бұрындары айтатын еді ғой, 13-те жаңа отау иесі деп, иә? Өзіңіз отау құрдыңыз ба? Мен 2016 жылы отау құрыппын. Ол кезде 25 жаста болатынмын толықтай. Сонымен қазіргі кезде бір қыз, бір ұлым бар, келіншегім бар, есімі Жайна болып келеді. Осы қазір осы кәсіппен отбасымызбен айналысамыз деп айтсам да болады. Сонда жарыңыз да көмегін береді деген сөз. Көмегін береді. Мен енді үйде көп болмаймын. Иә. Үйде көп болмаймын. Сондай жағдайларда маған өз көмегін тигізеді. Яғни әр бір адамға, иә, өзінің қолдаушысы, яғни бір ай былайша айтқанда, бір адамға қаржылық көмектен бөлек былай моральдік тұрғыдан, яғни қолдау, жарайсың деген сөздің өзі үлкен бір көмек болуы мүмкін біреулерге ше. Сәттілік деп айтқанның өзі ол адамға күш жігер беруі мүмкін да. Сондай қолдаушыларым бар, Аллаға шүкір. Өзім отбасын құрғанмын. Жаңа айтып өткенімдей, 5 жыл болды уақыт. Өте жақсы. Енді жарыңыз да тәуелсіздіктің құрдасы ма, әлде өзіңізден кіші ма? 1992 жылы туылған. Тәуелсіздік алғаннан кейін бір жылдан кейін. Не деген бақытты жандарсыздар, иә? Дәл осы тарихи сәтте дүние есігін ашып,
Bizdin егеменді еліміз бен бірге енді бірге өсе, сіздер бірге туған күнді тойлайсыздар. Елеп ескеріп, сіздерді өнемей жаңағы, сіздердің туған күндеріңіз мынау тарихи сәтпен байланысты. Негізі сіздерге қызығамын да. Өте жақсы, сіздер жұмыстарыңызға тек қана табыс тілегім келіп отыр. Енді осы тұста сіздің мынау оқытушылық салаңызға келсек, иә, бір адамның бойында кәсіпкерлік те, мынау оқытушылық та бар болғаны бізді қуантады әрине. Оқытушы болу, яғни мұғалім, ұстаз деп айтамыз ғой, ұстаздық етуді не себепті таңдадыңыз? Мысалы, басым бөлігі ер азаматтар әсіресе, иә, ұстаздық жаңағы мамандықтан көбінесе бас тартып жатады. Бұл әйел азаматтарына тән ғой деген сияқты айтып жатады, иә. Бірақ кәсіпкер деген кезде бізге бірден ер азаматтар көзге елестейді. Десе де қазіргі таңда кәсіппен айналысып, тіпті ер азаматтардан да асып жығылып жатқан әйелдер, іскер әйелдер де бізде баршылық, иә. Ал ұстаз деген кезде барлығы әйел адамдарды еске түсіріп жатады. Не себепті сіз, несімен қызықтырды ұстаздық ету саласы? Мынау айтады ғой, өзіңнің білгеніңді жұртқа білгізу керек та. Өзің біліп қана соны үйреніп алып, ешкімге айтпай, оны тіс жармай жүруге болмайды. Мен өзім мынау экология саласында, жаңа биология саласы бойынша қандай да бір білімді алатын болсам, соны біреуге үйретуге асығам. Мен білген нәрсені басқалар да білсе екен деймін. Себебі шыдай алмай тұрамын десеңші, жеткізгенше ақпаратты. Әрбір қазақ менің жалғызым дейді ғой. Қазақтың білімді болғанын, қазақтың жастарының білімді болғанын, бай болғанын, бақуатты болғанын мен өзім қалаймын. Сол үшін мен осы білім саласын таңдадым деп айтсам болады. Себебі мынау осы кәсіп түрінде үйренгісі келетіндер кеп телефон арқылы да сұрап жатады ғой. Айта бересіз. Барлығына толықтай мәліметті беремін. Мынау өзіңнің білгеніңді жұртпен бөліскен ол үлкен сауапты іс та негізі. Біреуге мен жаңа айтып отқандай көмек бергің келсе, бір адамға балық берме, қармақ бер дейді. Яғни осыны мен оған ақша бергеннен гөрі осы кәсіпті үйреткенім абзалырақ та. Әрине. Себебі ақшаны берсеңіз, ол бітіп қалады. 10 күннен кейін таусылып қалуы мүмкін. Ал кәсіпті үйретіп берсеңіз, ол ары қарай үлкейіп дамып үлкен ақшаға қол жеткізу мүмкін да. Сол сияқты менің осы білім саласындағы таңдауымдағы негізгі мақсат осы өзімнің білгендерімнің барлығын осы жас буынға үйрету мақсатында. Немесе менде өзімнің отбасымда әкемнің аты Ғалымбет, Икрамов Ғалымбет, шешемнің аты Тасыбаева Ұлбике. Яғни ол кісілердің ешқайсысы білім саласына қатысы жоқ. Мұғалім болмаған, басқа да өздерінің басқа кәсіптері болғанда. Яғни мен үйден шығып отқан алғашқы мұғаліммін. Өз отбасымыздан шығып отқан әрине. Өзіңіздің артыңыздан еріп жатқан ұл қызыңызды осы салаға үгіттейсіз бе? Әлде өзінің жан қалауы болсын деп жаңа өздеріне шешім қабылдауға мүмкіндік бересіз бе? Мен негізі адам баласының өзінің қабілеті болады. Өзінің икемі болады да бір салаға. Иә. Біреулер жаңағыдай кәсіпкер болуды, жаңағыдай өзінің икемі тартып тұрады. Мысалға мен өзім жеке басым саудаға жоқпын. Кез келген бір бағаны айтты, ала саласыз ба? Бағаны айтады. Мен онымен саудаласа алмаймын. Саудаласам ұтылып қаламын қайта. Түсіп кетеді, түсіріп жібересіз ба? Бағаға емес, қымбаттау бағаға алып қою мүмкін да мен. Қымбат бағаға аласыз, төмен бағаға сатасыз ба? Өзіңіз дегенді кәсіптесіз ғой. Саудада жоқ адам солай болады. Саудада жоқ адам. Сол сияқты. Ал кейбір адамдар бар, саудаға өте жүйрік болып келеді. Мына жерден 10 теңгеге сатып алады да, басқа жерге барып 15 теңгеге сатады. Яғни өзінің қабілеті қай саланы қаласа, мен бала шағама сол саланың ең үздігі бол деп тілеймін. Одан басқа еш нәрсе жоқ. Мен мына салада бол, осы саламен жүр деген нәрсе талап қоя алмаймын. Себебі адамның жаны қалап тұрмағаннан кейін ол нәтиже шығару қиынап оны ол салада мүмкін мені сыйлағандықтан, менен болмаса қорыққандықтан сол салада жүру мүмкін, бірақ жанның рахатын таба алмайды ол салада. Сондықтан өзі қандай кәсіпті қаласа,
мен сол кәсіппен айналысуына қолдауымды білдіремін және де рұқсатымды беремін. Өзіңіз де осы саланы, өзіңіздің журналистика саласын қалап келген шығарсыз. Бұл жерден де өзіме сұрақты жіберіп отырсыз ғой. Журналистика саласына қызығушылық болды, десе де бұл мамандыққа келуімнің өзі бір үлкен оқиға. Оны эфирден кейін өзіңізге жеке айтып беретін боламын. Жалпы енді 91-ші жылы туылған өзіңіздің құрдастарыңыз, иә, ол кісілер де азаттықтың құрдастары. Қаншалықты жиі кездесіп тұрасыз? Сыныптастарыңыз ғой енді былай айтқан кезде. Бірақ ол сыныпта бәлкім 91-92 жылғылармен де бірге оқыған боларсыз, десе де қаншалықты жиі кездесесіздер және де осы салада, әр салада жетістікке жеткендердің қатары көп па араларында? Мен мынау жаңа айтып өттім ғой, Шардарада туылдым деп. Шардарада туылып, ол жерде мен мектепті бітірген жоқпын. Ол жақта мен 4-ші сыныпта, яғни совхоз Шардарада, Шохан Уәлиханов атындағы жалпы орта мектебінде 4-ші сыныпқа дейін ғана оқыдым. Одан кейін осы Шымкент қаласына көшіп келдік. Осы Шымкент қаласындағы мынау 32-ші жалпы орта мектебі бар, 112-ші квартал жақта. Ол жақта да бір жылдай оқыдым. Әр түрлі мектеп ауыстырсыз ғой. Мынау 75-ші мектепте оқыдым, Шымкент қаласындағы. Ол жерде тағы 2 жыл оқыдым. Кейінде осы қайтпас бір мөлтек ауданына көшіп келгеннен кейін қалған оқуымды сол жерде жалғастырып, сол жерде тәмамдадым деп айтсам болады. Сонда мен 4 мектепті бітірген оқыған екенмін да. 4 мектепте қаншама сіздің құрдастарыңыз бар деген сөз ғой. Бірақ енді аз мөлшерде бірге уақыт өткізгеннен кейін бәлкім арадағы қатынас та үзіліп кеткен болар, иә? Мен мынау Шардарадағы ауылдағы кластастарыммен кездесіп тұрамын. Ол жақта да жақын жан достарым бар. Ол жақтағы азаматтар да жақсы жетістікке жеткен ғой. Ол жақта да осы кәсіпкер жігіттер бар, мал шаруашылығында болсын, егін шаруашылығында болсын, жетістікке жеткен өз кәсіпкер сыныптастарым бар. Және де осы қаладағы сыныптастарымен де жиі болмаса да бір анда-санда бір жолығып бас қосып тұратын сәтіміз бар. Көп рахмет, Ілияс мырза. Әрине, біздің егеменді елде осындай білім қуған, осындай кәсіппен айналысып, еліне үлесін қосқан азаматтардың бар екендігі бізді қуантады, сандары арта берсін дегіміз келеді. Өкінішке орай, бізге берілген уақытта өз мәресіне жетіп отыр. Шақыртуымызды қабыл алып келгеніңізге көп рахмет. Мынау тәуелсіздік мерекеміз құтты болсын, тәуелсіздігіміз тұрақты, тұғырлы болсын деген ниетте сұхбатымызды аяқтасақ. Рахмет сізге. Рахмет. Жұмыстарыңызға табыс тілеймін. Рахмет. Ал құрметті телекөрермендер, сіздер арнадан ауыспаңыздар, өзге де пайдалы ақпараттармен бөлісетін боламыз. Нар ТВ телеарнасы қосулы болсын.